градус көрсетіп тұр ғой 37-де. Жаңғырық погода. Харой поселок, мына Ақсай речка ағып жатыр. Харойдың жігіттеріне сәлем деймін. Харой поселок өтіп жатыр. Құдай қаласа міне қазір Алматыдан шығамыз. Харой деп қойылма, Междуреченск екен ғой. Междуреченск, Харой екеуі бір март түсіндерін. Осының поселок өтіп жатырмыз. Ана нестің жанында камера бар. Знак 40 ограничение. Пешеход. Ақсай дейді, оны жерде жазып. Ақсай дейді. Мынау мостысы вообще тар бар ғой. Екі фура келсе сыймай қаламыз. Екі фура келсе сыймай қаламыз. Әрең басады. Өткіп күн аяғымызы міне Синойл заправка. Междудан шықтық. РПда дизель 310 бопты. 92, 213 бопты. Қайда баратыр деймді, қымбаттап бәрі. Мынау бағанадан тұрып өтуге ең ойланғанымыз. Шындыма деймді. Тұрып ең өткенін ойдан бір жақында қалам. Кетіп баратыр. Күн деген масқара. Қолғадыр ғой. Алдымыздан не келетқан білмеймін, короче, колонна оқып келетіміз ғой. Алдын жасап отыр біртіндеп. Артымызда да мына машина жинап жатыр. КамАЗ ба бірдеңе кетіп баратыр алдымызда. Қаншенгелдіге кеп қалдық. Кеп қалдық деп қоям, келдік қой Қаншенгелдіге. Күн ыстық болады, о да кеш батты ғой қазір қараңғы. Соның өзінде ыстық жерде ұрып жатқан телефон заряд алмай жатыр ғой машина ішінде ше. Не кеткен? Машина жоқ қой вообще ше, машина фура жоқ. Қаншенгелдіге келдік, міне бір-екі фура тұр. Екі газет екен. Әйді бір фура тұрып машатқа. Мұна яғында бір-екі өтір екен. Қаншенгелдіге келдік. Тамақ ішпейміз енді, бұл жерден кеш шығанақтан бар, бірақ ішемізден тұра қаласам. Үйден тамақтан қой бағамыз. Шығанақтан бар, бірақ ішеміз. Мына жерде кешкісін қазір 12-ден кейін толақ машина жердің бәріне. Пока что машина жоқ болып жатыр ғой. Сонда сөйтіп келе жатырмыз. Опа дейді. Опа қорак. Погода масқара қатты. Жел болайын деп тұрған аяқты. Жел болып жатыр ма или шаң болып жатыр ғой, страшно. Өткенде Павлодар облысында қатты жел болып алдары құлап, адам да қайтыс болыпты. Сондай жағдайлар болыпты да өткенде Павлодарда видеодан көріп қойып. Құдай сақтасын енді бетін алға. Сондай қауіпті нәрселерден сақтасын енді алға. Жолдың қазір келе жатырмыз. Шаң болып тұр ғой, шаң. Телефон аламайды екен да. Шаң болып жатыр да неге. Мына жағы екен ғой шаңның бұрқырап жатқан. Такой ашылды ғой. Бірақ жел болып тұр, қатты жел болып тұр. Не деген сұмдық жел екен.
үлкен поселоктан өтіп кеттік. Алдымызда ара кетіп барады, ара. Алдымызда ара кетіп барады. Ей, бля. Баяғы наркопост. Осы наркопосттан өтетін кезде қағаз 2-3 теңгеміз дайындап өтетін екен. Тиын 200 теңге. Ставка 200 теңге еді. Тоқтатасың, будканың ішіне кіріп шығасың. 2-3 теңгесін бересің де кетесің. Жақсы болды қайта посттардың бәрін тастаған. Посттың бәрінде сондай ставка еді ғой. Тоқтатып бересің, өтесің, кетесің. Сонымен сөйтіп өтіп барады. Наркопост. Жабыр өлген. Алла. Машиналар толып тұрған машиналар. Фуралар ұйқыларынан енді оянып жатыр. Сағат 6 қазір. Жайлап кетіп баратыр. Енді алдымызда қазір Қашқан теңіз, одан кейін Саршаған, одан кейін Прозерск, одан кейін Саршаған. Сол көрсетемін қазір қаласа болады. Прозерсктен өтіп баратыр. Прозерск мостынан өттік, короче. Столбар бар көкті, прожектор ойын деп жатыр ондай жерде. Алдымыздан Саршаған. Кафелердің бәрі жабық қой, бля. Онда шамада жолда түсінбейсің. Сонымен қазір Саршағанның ішіне кіріп, бірдеңе алып жеп алмасақ болмайын деп тұрар. Завтрак ішпегеніміз. Мынау Тасарал. Короче, ішетін су да жоқ, холодильнигі бәрі тұр. Ішетін су да ештеңесі жоқ. Неге бірдеңе әкеп қоймайды екен деймін де. Ішетін су, анау мынау. Вообще, жолда тамақ ішейін десең, тамақ ішетін жер жоқ қой жолда, жеза. Шығанақта бір-ақ столовый ғана круглосутки істейді. Қалған бәрі 9-да ашық. Мынау кейінгі постоянкаларды ашып қойды, ішінде дым да жоқ. Туалеттің өзі платный еще, бля. Осы Балқаштың осы жеріне неге мост сап бермейді екен деймін де. Таңертең бағана 1 сағат тұрғанбыз осы жерде. Енді қазір тағы тұрмыз. Ондай ойда жоқ па екен, қарастырмаған ба екен мост жайлы. Осы жерге бір мост сап берсе шіркін. Переезде тұрмайтын өтіп кетесің сразу. Пойыз өтіп жатыр мына. Переезде ремонт жүріп жатыр еще темір жолда. Жай-жай жыбырлады ол машиналар. Мост сап берсе күшті болып кетер еді осы жерге негізі. Саршағанға кіріп, жүгімізді тастап шығып кеттік.
Крайзерскқа кіреміз. Анау Крайзерск. Крайзерск әжіптәуір үлкен екен да. Әжіптәуір үлкен екен. Қарасаң. Крайзерскқа кіріп жүкті тастап шығып ары қарай қайтадан Алматыға келеміз. Бір машина жұмыс істеп жатыр екен анау жерде. Ақсүйек келдік, Ақсүйек. Газельмен жүрген кезде осы жерден газға заправка жасайтын көрші жерге. Газ құятын екен осы жерден газ құйып жатыр ғой тракторист. Фуралар уже тоқтап тұр ғой мына жерде. Уже стоянка толып тұр ғой уже. Стоянка толып тұр ғой. Әйдің машинасы екен ғой жанына қағынып жүрген. 5 ходта. Ана жерде 50 деген ограничение бар ғой. Соны аңдып тұр ғой. Мына жолда әлі өтпедік, әлі қазып жатыр. Дұрыс, молодец қайта қазір түнде өтіп қазып жұмыс істеп жатыр екен. Бірақ не жұмыс істеп жатыр да. Жалғыз өзі қазып қашан қап деп. Бір шеті дұрыс бұнқыды. Күндіз пробка. Түнде қазып жұмыс істеп жатыр. Молодцы. Түнде қазып бұрқыратып жатыр. Красавчик жайнап кетті сол. Уақыт жоқ дейсің ғой, ода екі жаққа кезек айналып бұрқыратып жатыр. Молодец. Красавчик. Түнгі сағат 3:30 ғой, короче. Олар жұмыс істеп жатыр, бір кранмен қазып жатыр әйтеуір. Оның өзі қайда жатыр. Түн ішінде айдап көрсем, тұрсын қарсы жолдың ортасында. Істеп тұр екен деймін, ішінде адамдар бар ғой еще. Сондай каскадерлар жолдың ортасына қойып кеткен ба неменен? Бұзылып қалған ау деймін. Адам жоқ екен ішінде. Китайец омода деп тұрған мына жерде. Ода деп бұзылып тұрған мына жерде жолдың шетінде. Китайец алмаңдар, алсаңдар тастап кетесіңдер жолдың ортасына. Жолдың ортасында тұр ғой прям.